Ассалаумағалейкум. Сәлем барша фотошоперлер. Бүгін біздің 68-ші сабақ, яғни PicsArt'тың келесі сабағы. Бүгін біздер текст, яғни шрифттер, тексттер, түрлі әдемі жазылған тексттерді үйренетін боламыз. Яғни көбісіне осы қызықты болып табылатын шығар тексттер, яғни түрлі мысалға бір жерлерден көресіздер, бір картинаның бетіне жазылған жазулар. Сондай түрлі енді барынша жан-жақты идеялар өте қарапайым сіздерге тексттерді көрсетемін. Окей. Бастайық. Біріншіден PicsArt'қа кіреміз. Өзімізге керекті осындай бір кез келген фото, мінекей менің кеше бір Инстаграмда қарап отырып, осы сурет көзіме түсті, осыны ала салдым. Енді сіздерге міндетті емес. Окей. Біріншіден текстке кіреміз. Қазір текстке кірейік. Текстке кіріп, өздеріңіздің аттарыңызды жазыңыздар. Бірінші бұл қарапайым, өте қарапайым жолы сіздерге. Баста разминка болсын, яғни түсінікті бір қандай жолмен жасалатын бірінші қарапайым жолмен бір көрсетіп алайын, кейін ары қарап күрделі қылып кете береміз. Окей, мінекей түсін таңдаймыз. Қазір біз светке кіріп, өзімізге қолайлы сол фонға сәйкес келетін бір түсті таңдаймыз. Содан кейін қоюлығын азайтамыз, жоғарыдағы өшіргіш саламыз. Өшіргіш салып, астын өшіріп шығамыз. Мінекей көріп жатсыздар. Астын өшіріп шығамыз. Әр әріптің өзінің бірдей қылып, немесе біреуін ұзындау, біреуін қысқалау қылып өшіріп шығамыз. Сонда сол кезде тура бір бұлттың арасына кіріп тұрған сияқты болады. Қазір көрсетем. Окей, мінекей жіберейін. Осылай көбейткен кезде көрдіңіздер, кішкене азайтып та қойыңыздар. Мінекей көрдіңіздер, тура бір бұлттың арасына тұрған сияқты болып табылады. Бұл енді бір осындай эффект. Мінекей бұны окей қылып, бұған FX, яғни эффекттер басуға да болады. Енді болса да, болмаса да бір эффект басып қою керек, себебі тексттің үстіне бір басылғасын, бұл барынша әдемі көрінеді. Бұл бірінші жол еді. Қарапайым, енді ары қарап күрделі қылып кете береміз. Окей, мінекей енді бұл біз әр әріпті жазамыз. Мінекей оны жазайық біріншіден. Сәйкес келетін бір шрифт таңдап аласыздар. Сол бойынша мына жерден текстура деген бар, цвет, градиент и үшінші текстура деген бар. Білмеймін, енді сіздерде бұл текстура бар ма? Бұны фон деген батырмадан тартасыздар. Редактировать деп PicsArt'қа кірген кезде фон деп шығады. Сол кезде астында фондар тұрады. Сол жерден тартасыздар енді. Мүмкін сіздерде текстураның орнына басқа картинка аласыздар. Тура бұны да осылай қоюлығын азайтасыздар. Сосын апарасыздар да жоғарыдағы өшіргішті алып, бір жанын өшіріп тастайсыздар. Окей, мінекей өшіріп жатыр. Қарап жатсыздар. Дәл осылай өшіре береміз. Енді әрмен қарай келесі әріп. Осыны турлап алайық. Мінекей көрдіңіздер, бұлттың арасынан шығып тұрған сияқты болады. Осындай эффект береді. Енді дәл осылай, енді плюсті басамыз, текстті басамыз. Енді ары қарап M2O болса, енді біздер келесі әріп I-ді алам. Мінекей К емес. К-ны қазір біз басқа жерге қоямыз. Әр әріпті әртүрлі жерге қойған дұрыс. Мінекей мына текстураны таңдадым, көк. Енді текстура міндетті еместер, сіздер текстура таңдауға свет басқа бір түстерді таңдасаңыздар болады. Тура осыны да осылай, мінекей астынан өшіріп тастайсыздар. Барынша түсінікті болсын, қарап отырыңыздар. Жоғарыда өшіргішті алып өшіріп жатырмын, астынан жоғарыда плюстың қасында тұрады, мінекей өшіргіш байқасаңыздар. Енді К-ны жаздым, М. М енді бұл ең бірінші, енді бірінші әріптеріңіз басында тұру керек. Әрмен қарай, мысалға Марат болса, М бірінші тұрады, А, Р деп ары қарап кезектен кезек кете береді. Бұны енді шамал экранға жақын қылып кішірейтейін, немесе И көрінбей қалды. Окей, кішірейтіп, қазір И көрінетіндей қыламын. Мінекей. Окей, көрдіңіздер? Бұл екінші түрі. Тексттерді, яғни әдемі қылып атыңызды жазудың бұл екінші түрі. Енді сіздер басқа да талдардың арасында, қалалардың арасынан шығарып қойсаңыздар да болады. Өздеріңіз бір жерден көріп жүрген тексттер дәл осылай жазылады. Енді қазір әрмен қарай тағы жолдарын көрсетем. Енді бұл көбінесе өлеңнің обложкаларында тұратын әдемі тексттер. Енді бұл жарық тексттер, бұл білесіздер, мен осы Мон Ангел деген сабақта тура осын қалай жасау керек екенін көрсеткен. Рисовайттан ақ неге, ақ фонға қара текстпен жазып сақтап аласыздар. Мінекей экранда көрсетіліп тұрған осы сабақ. Мен астына сілтемесін қалдырып кетем. Егер түсінбей жатсаңыздар, қалай жасау керек екен. Енді blur, FX-ке blur, размытие до конца и умный. Окей. Өшіргіштің сол жақ бетіндегі тағы да blur. Айды екі рет қайталаңыз міндетті түрде, размытие и blur. Көрдіңіздер? Blurды, размытияны басаңыздар. Өшіргіштің сол жақ бетін және де colors
Colorstың ішінен негативті, міндетті түрде негатив таңдайсыздар. Көрдіңіздер, түсі автомат түрде ауысады. Окей, менің басып отқан нәрселерімізге мұқият қараңыздар, өте қарапайым. Экранды таңдайсыздар енді. Экраннан басқасы сәйкес келмейді бұл жерге. Светлыйдың өзі де жарығымызды жұтып қояды. Мінекей астына түсіреміз. Ай жап-жарық болды. Менің алдыңғы сабақтарым жаңағы Мон Ангел деген сабақты көргендер болса, білет бұны қалай жасалу керек екенін. Егер көрмегендер болса, сілтемесі астында көріп қарасаңыздар болады, рисовайтпен қалай жасау керек екенін айды. Мінекей М. Енді М-ны да көрдіңіздер, FX-ке кіреміз. Blur, размытие екінші тұрған. Размытие жоғарысындағын до конца түсіреміз де, екінші умный, обычныйдан кейін умныйды басамыз. Окей, бұл әріптерге бір рет істеген дұрыс. Мен істеген кезде екі рет істеп жібердім, екі рет істеген болмайды екен. Тек қана айға ғана бір рет, ал әріптерге екі рет жасаудың қажеті жоқ. Мінекей видеода екі рет жасалып жатыр. Сіздер әріптеріңізге екі рет жасамаңыздар. Екі рет жасалған қатты жарық болып кетеді екен. Colorстан кейін негатив көрдіңіздер, өзінен жарық шашады автомат түрде. Мінекей, бұл әріптерді жазу өте оңай. Ақ фонға кез келген өзіңізге ұнаған тексті бірінші С-дан басталсаңыз, үлкен С-ны жазып алып, сохранить етесіздер, қайтып назад Р-ны жазып алып, бір не қыласыздар. Тура бұнда дәл осылай. Астын өшіреміз. Көрдіңіздер, екі рет жасалған әріп қалай көрінетін. Бір рет жасаған дұрыс. Әріптерді барынша бір рет жасасаңыздар, бұл жан-жағынан күн нұрын жарқыратып тұрса болды. Арғарып К. К-ны да дәл осы жолмен. Blur, размытияны до конца көтереміз и умныйды басамыз. Умныйды басуды ұмытып кетпеңіздер. Умный басылмаса шықпайды. Сол үшін Colors ең соңынан санағанда екінші тұрады. Сол жердегі негатив деген бар. Бұны да астын өсіреміз. МК кетті. Әрмен қарай О, итте жасап қойдық. Енді видеодан қырқып тастадым. Көріп отқан шығарсыздар, түсініп отқан шығарсыздар. Әр әріпті көрсету міндетті емес. Окей, мінекей МИКО, Мико. Қалай креативті болды, мінекей. Кеше ғана бұл идеялар аяқ асты келді маған, шыны керек, бір өлеңіне қарап отырып бір текст көрдім. Қазір ол текстті көрсетем. Дәл сол сияқты жасалулар. Әрмен қарай дамыттым. Осыны бір-екі жолын түсіріп өткенде шығатын бұл көреді сабақ, сол одан кейін дамытқан болады. Енді келесі жолы инструментке кіріп, кривыйға кіріп, қараңғы қыласыздар фонды. Фонды қараңғы қылып, рисовайтқа кіресіздер да, мінекей. Мына жерден фигурадан кейін домалақ таңдайсыздар. Домалақтан мінекей размер деген бол, қазір 20 pps-те тұр, соны азайтасыздар. Соны 8-ге апарып, ақ түсіп таңдайсыздар мына жерден. Енді бұлай ашамыз, окей. Домалақтарыңыз сопайып немесе басқаша болып кетпесін, тура домалақ болсын. Енді мінекей кішкене қоюлығын азайтамыз, себебі аппақ болып тұрса да уже көзге жаман көрініп қалады. Ары қарап өшіргішті аламыз да, мінекей 4-піштін аламыз. Енді бұл менің идеям, сіздерге қалай ұнайтынын білмеймін. Мінекей өшіргішті байқап отырсыздар, қалай өшіріп жатқанын домалақты. Дәл осылай өшірсеңдер өте әдемі шығады. Окей, болды. Бұл жер меніңше дайын. Ары қарап біз енді тағы да текстпен жұмыс істейтін боламыз. Сіздер бесплатный PicsArt болса, сіздерде тексттер, шрифттерді скачать етіп алсаңыздар болады бұл жерде. Енді бізде маска деген нәрсе бар. Мына жерде түрлі маскалар сіздерге енді айтайын дегенім, осы жерде домалақты осы жерден де істесеңіздер болады. Осы жерден істесеңіздер де болады, рисовайтпен емес. Мінекей мына жерде түрлі домалақтар бар. Әртүрлі текстке арналған әдем-әдем. Мінекей соның біреуін алып көрсете салайын. Осы жұлдызы бар, маған ерекше ұнайды. Бұның қоюлығын азайтамыз. Көзге көрінер, көрінбес болса болды. Аса қатты былшитып қойған керек емес. Әрмен қарай текст алып аласыздар. Текстке кіріп, енді жазамыз Микопроны жазам. Сәл жоғарысына қоямын. Барынша қысқа сөздеріңізді жоғарысына қойыңыздар. Ортасына ұзын сөздер. Енді қазір мен идеям бойынша өзім істеп көремін. Енді сіздер бір жерден басқа жерден көрген, немесе өзіңіз жоқ, мына сөз мына жерде тұрғанда қалай болар десеңіздер, оны өздеріңіз видеодан кейін жасап біздің группаға жіберіңіздер. Біздің группа Photoshop сабақтары деген группа ВКонтактеде. Және де Инстаграмда picsart.kz деген біздің парақшамыз бар. Окей, келесі. Әрмен қарай дәл осылай жазулар жаза бересіздер. Міндетті түрде шрифттер әртүрлі болу керек бұл жерде. Мико деп жаздым, сосын Photoshop деп жаздым. 2017-ның арасын ашып қоямын сөздерді.
Окей, 2017 мінекей өз түскен шрифт өте әдемі тұстау деймін. Дәл осылай ең астына қоямыз. Бұны енді мінекей дәл осылай. Окей, текст жұмысымыз бітті. Енді бұл қарап тұрсаңыздар сухой болып қалды, яғни аса қатты көзге түсіп тұрған жоқ. Енді сіздерге рисовайттан тағы бір нәрсе көрсетейін. Жаңа бұл менде планда жоқ еді. Енді микромен мінекей біріншіден таңдайсыздар, фотошоптың арасына сызық жібереміз. Бірінші сызық таңдайсыздар, ақ түс таңдаймыз міндетті түрде. Енді арасынан өткіземіз. Мінекей арасынан өткізіп дәл осылай тастаймыз. Енді өшіргішпен қиық қылып өшіреміз. Мінекей жандатып өшірген кезде әдемі шығады. Көрдіңіздер? Мінекей жандатып өшіру керек барынша. Сол кезде үшкір болып өшіріледі. Енді әрмен қарай сіздерге стикерден бір қарапайым қазір любой кез келген стикерге кіріп бір ерекше нәрсе ойлап табуға тырысамыз. Окей, мына жерден осы стикерлердің арасынан бір көріп шығайық. Соңына шейін енді асықпай жоғары қарап көреміз. Текстке тура келеді-ау деген біреуін алып қазір сіздерге көрсете салайын. Аяқ асты келген идея. Яғни пустой жерлер қалмау үшін мінекей. Окей, мына біреу нормаль сияқты. Окей, осыны алайық. Аламыз. Енді жоғарысы жоқ, астына қоя салайық. Окей, мына жерде свет деген бар. Смешать цвет. Соңында мінекей көріп отырсыздар, свет. Осы жерден ақ түс таңдаймыз. Ақ түс шамалы қысайық. Енді аяқ астынан келген нәрсе, басқа да стикерлерді қолдануға болады. Мінекей барынша. Окей, қысамыз. Мінекей болды. Келді. Енді екінші стикер анау жоғарысына микропродан кейінгісі. Енді бұл жерде мынау бар. Енді бұл аса қатты мінекей былайынан қойып қойсақ та болады екен. Барынша түсін азайта салайық. Аса қатты сұр қызғылт болғасын. Енді аса қатты эффект беріп тұрған жоқ. Сонда да пустой жер қалмасын дегенім ғой. Ол жерге негізі басқа жазып жіберсеңіздер де болады. Эффекс міндетті түрде. Мінекей эффекстер таңдасаңыздар қандай әдемі болып тұр. Қазір 2017-нің үстіндегі стикер көрдіңіздер ме? Қалай әдемілік беріп тұрған текстке. Сол жер пустой болғанда біртүрлі көрінетін. Бұл мінекей көрдіңіздер, бұл енді келесі түрі. Келесі түрі жаңа суретке көрсетем. Бұл енді Zative KZ деген бір нелерді көресіздер, сол тексттерді қалай жазу керек екен. Енді бұл контрастты түсіреміз. Түсіргесін яркістті түсіреміз. Яркістті көрдіңіздер, түсіріп қараңғы, қатты қою қараңғы емес, кішкене қараңғы болса болды. Енді рисовайтқа кіреміз. Рисовайтқа кіріп сары түс таңдаймыз. Бұл енді жазу, мысалға бір ұлы ақындардың жазуын сәндеу үшін әдемі түрі да бұл. Мінекей фигураны таңдайсыздар, төрт бұрышты қылып осылай сызып аламыз. Кішкене қояйын. Окей, жолға қойдым. Енді бұл суретке сәйкес келмей қалды, байқап тұрсыздар. Окей, обрезать етіп тастай саламыз. Мінекей екі жағынан бірдей қалдырамыз. Обрезать болды. Енді ішіне текст жазамыз. Так, қазір менің ойыма келіп тұрған жүрегің сенің қазақ деп соқсын. Жаңа ғана Төреғалидың сол өлеңін тыңдағаннан сол есімде қалып кетті. Бұған бұндай бадырайып қалған шрифттер келмейді. Барынша мінекей мынандай Ариал дейді, сондай шрифттер әдемі келінеді. Барынша тік тұратын шрифттер әдемі түсетін. Көрдіңіздер, тағы да текст астына автор жазыңыздар немесе өзіңіз өздеріңіз жазыңыздар. Төреғалид Төреәлі деп жаза салдым астына. Мінекей мысал ретінде көрсетіп жатырмын. Дәл осылай осындай әдемі тексттерді осылай шрифтпен істейсіздер. Көрдіңіздер, аса қатты ешқандай қиындығы жоқ достар. 14 минут бойы мен тыңдап қарап келгендеріңізге рахмет. Осымен біздің сабақ аяқталды. Сіздермен болған мен Мико Про. Сау, саламатта болыңыздар. Өтіп барады уақыт, сезімі етті бақыт. Ұстап сені шаршадым, кешір. Кетем деген жер